Зерттеуші, аудармашы, сазгер, дана, дара тұлға Абай Құнанбайұлының туғанына 175 жыл. 2020 год ознаменован ярким событием – 175-летием великого Абая. Не гаснет со временем, не теряется в веках, не стирается из памяти благодарных потомков духовное наследие Абая. Абай мұрасы – қазақтың ең қасиетті, теңдесі жоқ алып қазынасы. Заман ауысып, уақыт өткен сайын халқымыз ғұлама Абайдың рухани дүниесіне терең бойлап, оның ұлылығының тың қырларын ашып, жаңа сырларына қаныға түсті. Абай өзінің туған халқымен бірге мәңгі бақи жасай береді. Ұлы Абайдың шығармашылығы бүгінгі заман талабына сай қайта түлеп, жыл өткен сайын жаңғырығып, жаңа ұрпақ тәрбиесінде өзіндік үлес қосып келеді. Вместе со всей страной мы, наша библиотека и наши читатели, встречаем это знаменательное событие. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат, екі түрлі нәрсе ғой сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін, шын күлерлік ер табылса жарайды, қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанынша, кейбіреу қояр құлақ ұққанынша. Сөз мәнісін білерлік кейбіреу бар, абайлар әрбір сөзді өз халінше. Шын көңілмен сүйсе екен кімді сүйсе, бір сөзімен тұрса екен жанса, күйсе. Қырмызы қызыл жібек бозбалалар оңғақ бұлдай бұлғай, қырмызы қызыл жібек бозбалалар оңғақ бұлдай бұлғайды бір дым тисе. Қуанбаңдар жастыққа, илерме күлкі мастыққа. Көзің қайда жетеді достық пенен қастыққа? Құрбының қызық дегенің сөз екен деп аптықпа. Адалдан тапқан тиынды салда сақта қапшыққа. Қолындағынды қорғап бақ, мал арзан деп аптықпа. Сыпайы жүр де шаруа ойла, даңғойланып қаптықпа. Издали зовет, от души идет, заставляет нас трепетать. Он всего острей, он всего быстрей, может к месту лань приковать. Многоликий и гибкий язык, ты в устах народа велик. Алыстан сермеп, жүректі тербеп, шымырлап бойға жайылған, Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны көңіл қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең, өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бәрі ала алмас. Қиналып бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ ойға олақ. Желсіз түнде жарық ай, сәулесі суда дірілдеп. Ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен күрілдеп. Қалың ағаш жапырағы сыбырласып өзді өзі. Көрінбей жердің топырағы, қопырған жасыл жер жүзі. Тау жаңғырып, ән қосып, үрген итпен айтаққа. Келмеп пе едің жол тосып, жолығуға аулаққа?